Жалпы ер азаматты қандай қасиетіне қарап таңдау керек? Қалай сынау керек? Жақсылап ойланып барып шешім қабылдаған дұрыс қой. Енді бірінші кезекте еңбекқорлығына. Тек қана еңбек емес, еңбекті ақылмен жасау керек. Қазіргі заманның талабы сол болып келе жатыр. Ақылмен, өзің жаңағы орнын білетін, жаңағы айтқанда ір сөйлейтін азаматтарымыз азайып бара жатыр қазіргі уақытта. Көп майда сөйлейді, сөзі көп деген сияқты, сол жағына көбірек мән берсе деймін. Не үшін біздің қыздар басқа ұлттарға күйеуге шығып жатыр? Біз ренжиміз. Мысалы қарағанда біз ренжиміз, неге басқа ұлтқа күйеуге шығады деп. Төпелеп неше түрлі жағдайларды көріп жатырмыз ғой. Соның бәрі көбейген сайын біздің қыз келіншектер, қазақ қыз келіншектері қазақ азаматына шықсақ бақытсыз боламыз деген олар ойлады, олар әйел сыйламайды деген пікірлер бар. Мен осы ауылға шығуым керек, одан мен бір түрікке шыққан жақсы, мен неге ауылға шығуым керек, мен неге ата-енеммен тұруым керек, одан мен бір жаңағы бір иностранский күйге шыққаным жақсы деген сияқты ой қалыптасып келе жатыр. Сондай болмас үшін бұның бәрі ер азаматтың қолында деп айтар едім.